Степногорск балалары мен жасөспүрүмдөрдүн мамандандырылган спорт мектебинде эмгек ететин жаттыктуруучулар шакирттеринин түрлү деңгээдеги жарыштардагы жетиштигине мактана алады. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Ақмола облысына жасаған сапары кезінде өндірісті Степногорск қаласындағы балалар мен жасөспірімдердің мамандандырылған спорт мектебінде болып, балғын спортшылармен және жаттықтырушылармен емен жарқын әңгімелесті. Мемлекет басшысымен кездесуден кейін шағын шаһардың жасөспірім спортшылары тіптен жігерлене түсті. Мынау біздің өзіміздің ғимаратымызда 6 бөліміз оқиды. Осында оқу-жаттығуын өткізеді. Ол біздің ауыр атлетика, бокс, көркем гимнастика, дзюдо, еркін күрес, футбол түрлері, самбо бөліміміз. Мында 6-шы микрорайон дегенде өзіміздің бір залымыз бар, сонда өткізеді. Шаңғы тебу мен президенттік көпсайыс, мынау біздің стадионда лесопарковый зона дейміз, сонда да оқу-жаттығуларын өткізеді. Көркем гимнастика әдемілікті, көркемдікті талшыбықтай бұратылған нәзіктікті талап етеді. Міне осынау қасиеттері бойына жинаған бұрынды гимнастшылардың бүгінгі таңдағы қол жеткізген табыстары ауыз толтырып айтарлық. Біз тұрған залда аптасына 250-ден астам балауса қыздар дайындық жасайды. Олар әртүрлі жарыстарға міне осы гимнастика залынан қанат қағып шуда. Соңғы жылдары Степногорск қаласының гимнастшы қыздары облыстық және республикалық жарыстарда жеңістен жеңіске жетуде. Осы орайда бапкерлердің еңбегі ерен. У нас на отделении 5 тренеров. Біздің балалар спорт мектебінде көркем гимнастикадан 5 бапкер дәріс береді. Олардың бәрінің жоғары дәрежесі мен спорттық атағы бар. 250 шәкірт тұрақты айналысады. Олар әртүрлі жастағы қыз балалар. Тынымсыз жаттығу нәтижесін беріп келеді. Спорттық жетістіктеріміз аз емес. Спорттың осынау түрімен қазақ қыздарының көптеп айналысып, үздік нәтижелерге кенелуі қуантады. Мен гимнастикаға 3 жастан келдім. Мені әкем мен анам алдырды. Маған гимнастика өте ұнайды, себебі бұл өте әдемі және нәзік спорт. Гимнастикада гибкіс керек, сол әрқашан өз жетістіктеріне жету беру керек. Мұнан астам ұл-қыздар спорттың бірнеше түрімен шұғылданып, жақсы нәтижеге қол жеткізіп келеді. Бұл бұқаралық спортта бетбұрыс барлығын байқатса керек. Қалымбек Мұхамеджан, Дархан Жұбаев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат спорт.